Дәстүр бойынша халықпен кездесу әкімнің баяндамасынан басталды. Қостанай ауданының әкімі Берік Таңжарықов бүгінде ауданда жол жөндеу жұмыстарының белсенді жүргізіліп жатқанын атап өтті. Сондай-ақ аудан көшелеріне жарықтандыру тартылып жатыр. Ал Владимирка және Октябрьский ауылдарында биылғы жылы дәрігерлік амбулаториялар бой көтерді. Жалпы жыл соңына дейін ауданда барлығы 8 медициналық нысан пайда болуы қажет. Жүздесу барысында тұрғындар өңір басшысына көгейде жүрген сауалдарын жолдады. Мәселен, қарттардың бастамашыл тобы ауданда белсенді ұзақ өмір сүру орталығын ашу керек дейді. Себебі егде жастағы адамдар үшін бос уақытын белсенді өткізетін орын қажет. Өңір басшысы тұрғындардың осы сауалына жауап қатты. Более эффективно использовать территории домов культур. Менің тапсырмам мәдениет үйлерінің аумағын тиімді пайдалану, яғни мәдени сауықтыру орталығына айналдыру. Аумақтың бір бөлігін әртүрлі спорттық және сауықтыру шараларына пайдалану керек. Мұндай ұзақ өмір сүру орталықтары шамамен сол жерде орналасуы керек. Мен бұл орталықтарға барғысы келетіндердің көп екенін білемін. Өңір басшысы аудан әкіміне тобылдағы мәдениет үйі жанынан белсенді ұзақ өмір сүру орталығы орналасатын орын табу мәселесін пысықтауды тапсырды. Берік Таңжарықов бос алаңдар бар екенін және жыл соңына дейін бұл мәселе шешілетінін, қазір мәдениет үйінде жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқанын атап өтті. Ал Мичурин ауылының тұрғындары ауылға кірген кезде оларға бағдаршам орнатуды сұрайды. Олар бұл мәселені бірнеше жылдан бері көтеріп келеді. Я думаю, что в октябре месяце он уже будет стоять. Менің ойымша жұмыстар қазан айында тұрып қалады. Неге десеңіз, өйткені конкурстық рәсімде жүріп жатыр. Біз тауарларды сатып алуымыз керек. Мұның бәрі конкурс арқылы жүреді. Мердігер ұйым қазірдің өзінде рұқсат алды. Қазан айында бәрі дайын болады. Жүздесу барысында ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер де әкімге өз өтініштерін білдірді. Сейчас начинается уборочная работа, начнется вот. Жақында егін жинау жұмыстары басталады. Биыл егін шығымы жақсы. Көлік жетпегендіктен машинадағы жүкті қосымша толтыруға тура келеді. Ал жол бойында көлік инспекциялары тексеруге шығып тұрады. Сонда бізге саналатын айыппұл көлемі миллионға шығып кетеді. Осы өтінішімді ескерсеңіздер екен. Бұл мәселеде облыс әкімі ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер қолдамады. Өңір басшысының айтуынша шамадан тыс жүктеме салдарынан жол төсенісі нашарлайды. Олжас Есенжігітов, Қарагөз Мақатова, Алау.